Араға бірер минуттар салып, өздеріңізбен Жетісу облысын қорытынды жаңалықтармен қайта жүздесіп отырмыз. Студияда мен Шалқар Нұрмұхамбет, Суырда Дармада әртес Майкл Жұмасымызды. Биыл 255 елді мекенді су басу қауіпі төніп тұр. Оңтүстіктегі күрделі жағдай тасқынға тосқын керек екенін көрсетті. Сондықтан үкіметтің кезекті отырысы су тасқынның алдын алуға арналды. Үкіметте талқыланған тағы бір өзекті мәселе онкологиялық дерт пен медициналық ахуал. Қатерлі ісікпен жыл сайын 13 мың қазақстандық көз жұмады. Онкологиялық дертке уақыт маңызды. Ал елдегі денсаулық мекемелерінің қауқар белгілі. Бас дәрігер Ажар Ғинаят ауруын жасырған өлет деген ұстанымды ұстанған секілді. Саладағы сан түрлі түйткілді мәселелерді бірден тізді. 700 мың халқы бар 255 ауыл су тасқыны қаупі жоғары аймақта орналасқан. Төтенше жағдай министрі Юрий Ильин қардың көптігі, мұздың қатуы су тасқыны қаупын күшейтіп отыр дейді. Дегенмен алдын алу жұмыстары жүргізіліп жатқанын айтады. Бүгінгі дейін елді мекендерден 11 миллион текше метр қар шығарылған. Алайда үкімет барлық аймақта жұмыстың тиісті деңгейде жүргізілмейтінін біледі. Сондықтан премьер-министр әр өңірдегі жағдай мен проблемаларды тізіп, жауаптыларға нақты алгоритм бойынша дайын пысықтауды тапсырды. Түркістан, Жамбыл және Алматы облыстарындағы дренаждық жүйелердің жауын шашынның көп мөлшеріне қуаты жетпеді. Кей жерлерде олар мүлдем жоқ. Сондықтан арықтарды, нөсер кәріздерін тазартып, уақытша жер үйінділері мен бөгеттер салу қажет. Индустрия министрлігі мен өңір әкімдері жолдарды, көпірлерді су өткізу құрылыстарын бекіту жұмыстарын жалғастырсын. Қазақстанда қатерлі ісік бойынша дәл қазіргі уақытта 205 мың адам бақылауда. Жыл сайын 37 мың тұрғыннан дерт анықталады. Сапалы қызмет көрсету үшін медициналық мекемелер ашылып, құрылғылар орнатылып жатыр дейді бас дәрігер. 250 маман онкологиялық қызмет бойынша білім алыпты. Оның 95-і шетелде оқыған. Дегенмен Ажар Ғинаят науқастарға көмек көрсету бойынша проблемалардың көп екенін де жасырмайды. Медициналық жабдыққа қол жетімділіктің болмауына, кадр мәселесіне байланысты барлық өңірлерде онкологиялық көмек бірдей және жүйелі емес. Қолданыстағы сәулелік терапия аппараттарының паркі 50%-ға ескірген. Ақмола, Ұлытау, Жетісу, Қызылорда облыстарында осындай аппараттар тіпті жоқ. Өңірлерде диагностикалық және зертханалық жабдықтармен қамтамасыз ету төмен. Ақмола, Қостанай, Қызылорда облыстарының және Астана қаласының онкологиялық орталықтарында КТ-МРТ сияқты аппараттар жоқ. Обыр үкім емес, тоқтамай күресу қажет. Сондықтан онкологиялық аурулардың басым бөлігінің алдын алуға болады. Денсаулық сақтау министрлігі онкологиялық аурулармен күресудің 2023-2025 жылдарға арналған кешенді жоспарының жобасын әзірлепті. Қолдауды сұрады, үкімет қолдады. Я сегодня приводила. Мен бүгін өзге елдермен Қазақстандағы онкологиялық жағдайды салыстырып айтып бердім. Қатерлі ісік барлық елдерде көбейіп жатыр, ал өлім азаюда. Бұл да күрестің нәтижесі. Сондықтан уақытылы диагностика жүргізуді қолға алуымыз керек. Мен өңір аймақтардағы медициналық мекемелерде мұндайдың мүмкіндігін жоқтығын айттым. Енді осы мәселелерді жедел түрде шешуді қолға алуымыз керек. Әлихан Смайлов халықты медициналық тексеруден үнемі өтуге ынталандыру қажет. Қатерлі дертті неғұрлым ерте анықтауда әлемдік тәжірибені қолдану керек. Мұны да онкологиялық аурулармен күрес жөніндегі кешенді жоспарға енгізуді тапсырды. Меруерт Қыдырбайқызы, Аманжол Мықтыбай, Жетісу телеарнасы, Астанадан. Қадырлық тағайындау бүгін Жетісу облыс әкімінің өкімімен Бәзіл Ернат Дүйсенбекұлы Жетісу облыс әкімінің орынбасары лауазына тағайындалды. Ернат Дүйсенбекұлы 1978 жылы Жамбыл облысы Мойынқұл ауданында туған. Білімі жоғары, Мұхаммед Хайдар Дулати атындағы Тараз мемлекеттік университетін қаржы мамандығында білім алған. Еңбек жолын Алматы қаласында Базис А корпорациясы жауапкершілігі шектеулі серіктестігінде учаскі шебері болып, бастап серіктестікте прораб, учаскі бастығы лауазымында болды. Кейіннен Алматы қаласының құрылыс басқармасында бөлім бастығы, энергетика және коммуналдық шаруашылық басқармасының
бас маманы, басқарма башысының орынбасары қызметтерін атқарды. Ал 2022 жылдың тамыз айынан Жетісу облысының энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық басқармасының башысы болды. Ал бұрынғы орынбасар Тұяқ Жеңіс Шалбаулы басқа жұмысқа ауысуына байланысты қызметінен босатылды. Бүгін табысты отбасы әлеуметтік жобасының грант иегерлері анықталды. Облыс бойынша 36 қатысушы өтінім білдірген. Олар бір ай көлемінде орта және шағын бизнес бастау дағдыларын үйреніп, шеберлік сыныптарынан өтті. Енді өз ісін ашуға құрал жабдық түріндегі сертификатқа ие болады. Жетісулықтар табысты отбасы әлеуметтік жобасы аясында оқуын аяқтады. Оқыту бағдарламасы бойынша қатысушылар тігін ісін, кондитерлік өнімдер мен сән саласы және әлеуметтік медиа сияқты бес бейіндік бағыттың бірін таңдады. Магира Жұмабекова Талдықорған қаласының тұрғыны, екі баланың анасы. Бір ай ішінде сән саласын меңгеріп қана қоймай, кәсіп бастаудың қыр-сырында жетік игеріпті. Алдағы уақытта жеке сән салонын ашуды көздеп отыр. Бұл жобадан көптеген білім алдық, және де өзіміздің бизнесімізді ашқанға бір үлкен мүмкіншілік беріп отыр. Бұл біз үшін бір бақыт деп білемін. Қазір көп жерлерде ондай жоқ. Осы Қазақстанда осындай жобалардың бола беруіне тілектеспін. Барлық қатысушыларды құттықтаймын. Шара дәстүрлі. Оған Самұрық-Қазына Траз әлеуметтік жобаларды дамыту қоры мұрындық болды. Басты мақсат қандай да бір себептермен мемлекеттік қолдау шараларын пайдалана алмаған, әлеуметтік қорғалмаған санаттағы жастар мен отбасыларды қолдау. Айта кету керек, облыста кәсіп бастауға қажетті құрал-жабдықты 36 қатысушы иеленді. Басты мақсаты мына екінші кезеңдегі қатысушыларға ана сыйлықтарды таратып беру, яғни мына айтылғандай біздің басты мақсатымыз бұл жерде оларға табыс табу емес, бұл яғни өздерінің менталдық ана деңгейін өзгерту, ана мотивациясын көтеру президенттің қойған мақсаты бар. Халықтың қаржылық тұрақтылығын ұлғайту деген. Енді бұл жоба осы бағытқа арналған жобалардың бірі болып табылады. Дәл осындай игі шара еліміздің бес өңірінде өтуде. Атап айтсақ, Ұлытау, Абай, Түркістан және Ақтөбе облыстары. Мұнда 300 грант қарастырылыпты. Бүгінде 143 қатысушы оқуын сәтті аяқтады. Камила Тыныштай, Ержан Дүйсенжет, СУ телеарнасы. Талдықорғанда алимент бойынша борышкерлерге арналған бос орындар жәрмеңкесі ұйымдастырылды. Оған облыс бойынша 170-ден астам бос жұмыс орнын ұсынған 20 ұйым қатысты. Облыстық жеке сот орындаушыларының өңірлік палатасы мен жұмыспен қамту орталығы бірлесіп, алимент бойынша берешегі бар жұмысқа орналаспаған тұлғаларға арнап, бос орындар жәрмеңкесін өткізді. Тұрақты жұмыс орнын табу мақсатында жәрмеңкеге 70-ден аса азамат келді. Бірі Руслан Ишанбаев, Қаратал ауданының тұрғыны. Борышкер 2020 жылдан бері екі қолға бір күрек таппадым деп шағымданады. Бүгінгі шараға да арнайы келгенін жеткізді. Мен өзім вообще борышкермін алиментке. Бір жыл болды төлей алмай жатырмын. Қай жерге барсам да жұмысқа алмайды мені. Сол борышымды өтеуіме сол жұмыс таба алмай жүрмін. Жұмыстар ретінде тіркеудім. Осыдан мен 6 ай бұрын. Әлі жүрмін. Қалай істеу керек? Қай жерге барсаң, сол ограничением бар, бір жыл болса алимент ретінде. Ешқай жер жұмысқа алмайды. Асу дейміз. Справка кел, анаға кел, анаға кел, білмеймін. Жұмыспен қамту орталығының қызметкерлері қатысушыларға жұмысқа орналасу және жаппай кәсіпкерлік мемлекеттік бағдарламаларының бағыттары бойынша кеңес берді. Айта кету керек, игі шара облыстың барлық қала аудандарында ұйымдастырылады. Электронды нұсқасы да қарастырылыпты. Тек жеке куәлігі мен қызығушылығы болса жеткілікті, дейді жауапты мамандар. Ол атқарушылық өндіріс бойынша жұмыссыз жүрген адамдарды жұмыспен қамтамасыз ету. Яғни түпкі мақсаты қарыздары пайда болған адамдардың қарызын өндіріп беруге сот орындаушылар жағынан жұмысқа орналастыру мекемесі жағынан көмек ретінде аталған шараға борышкерлер жеке куәлігімен келеді өздерінің. Сонан кейін өздеріне тиесілі мамандықтары бойынша жұмыс іздесе болады және де басқа да жұмыс көздері қарастырылған. Жалпы облыста 8 мыңнан аса алимент бойынша борышкер бар. Оның 500-ге жуығы жұмыссыздар қатарынан. Статистика бойынша мұндай жәрмеңкелерде қатысушылардың 40%-ға жуығы жұмыс табады. Ұйымдастырушылар бұл бағыттағы жұмысты жалғастыратынын айтады. Камила Тыныштай, Надир Хамзин, Жетісу телеарнасы. Жетісу облысында 300-ден аса үкіметтік емес ұйымдар бар.
дені қоғамда әлеуметтік саламен айналысады. Олар еш жерден жалақыда алмайды, тек өздерінің пайдасы тисе дейтіндер. Ұйым мүшелері мемлекеттік емес ұйымның халықаралық мерекелік күніне орай Көксу ауданында бас қосты. Онда кәсіпкерлер мен мемлекеттік қызметкерлер де болды. Жиналғандағы мақсат үкіметтік емес ұйымдардың әлеуетін арттыру, сондай қоғамдағы мәселелерді шешуге шақыру. Өзара тәжірибе алмасып, бизнес құрылымдары мен мемлекеттік органдар арасында әріптестік қарым-қатынас орнату. Шара аясында қоғам жанашырлары мен әлеуметтік салада белсенділік танытып жүргендер марапатталды. Әртүрлі ұйымның мүшелері өз өнерлерін көрсетіп, келген қонақтарға көтеріңкі көңіл күй сыйлады. Үкіметтік емес ұйым менен мемлекет тарапынан бәрі бірлесе жұмыс жасау керек. Себебі мақсат бір. Мақсат дегеніміз сол қоғамда кездесетін проблемаларды көре білу. Біз мына қоғамда жүргендіктен сол проблемаларды біз көзімізбен көріп, соның ішінде жүреміз. Соны біз жеткізуіміз керек. Еститін мемлекет болу керек. Есть у нас люди с инвалидностью. Бізде мүгедектігі бар адамдар арасында жылына далаға 3-4 рет қана шығатындар бар. Әсіресе көп қабатты үйлерде тұратындар. Олар ауруханаға қаралуға немесе халыққа қызмет көрсету орталығына құжат жасау керек болса ғана шығады. Себебі көбісінің басқа барар жері жоқ. Жалғыз қалғандар да бар. Мен өзім айына бір рет олардың басын қосамын. Бізге қайырымды жандар көмектеседі. Біреуі ет алып келсе, енді біреуі басқа нәрсесін алып келіп, бәріміз дастархан басында сырласамыз. Талдықорғанда 700-ге жуық мүгедек арбасымен жүретіндер бар. Бәрінің басын қосу қиын әрине. Ал осындай ұйымдардың бас қосуының арқасында біз бір марқайып қаламыз. Бізге деген осындай көңілдің бөлінгеннің өзі үлкен бақыт. Себебі мүгедектігі бар адамдардың дені өздерін қоғамға керексіз санайды. Рухтары әлсіреп кеткендері де болады. Бәрі емес әрине. Биыл жаратылыстану бағыты бойынша мамандардың біліктілігі басты назарда. Осыған орай Ілияс Жансүгіров атындағы университетте заман талабына сай маман даярлау форумы өтті. Басты мақсат аймақтағы білім ұшақтарымен тығыз байланыс орнату, кәсіби мамандар даярлау. Өткен жылы тек жәрменке түрінде ұйымдастырылған, биыл алғаш рет кең ауқымда өтті. Оған облыстық білім басқармасы мен аудан қалалардың мектеп басшылары да қатысты. Шара келесі жылда жалғасын таппақ. Айта кету керек, қазір оқу орнында жаратылыстану бағыты бойынша 361 студент білім алуда. Бұл форум негізгі мақсаты мына жоғары мектеп пен орта мектептің арасындағы байланыс. Біз осы орта мектепке мамандар даярлаймыз. Сондықтан осы орта мектеп пен жоғары мектеп бірігіп шешетін мәселелер бар. Сол мәселелерді қарастырып, мысалға жаңағы біздің білімгерлеріміздің практика өтуі жайлы, сонымен қатар оқуларын аяқтағаннан кейін жұмысқа орналасу мәселесі қарастырылуда. Ұстазына қарай шәкірті деген, Ақсуда электротехника және энергетика саласы бойынша дәріс беретін мұғалімдер арасында байқау өтті. Оған өңірдегі 8 оқу ордасынан менмін деген педагогтар қатысты. Атап айтқанда, мұндай пәндер Ақсу, Көксу, Сарқан политехникалық колледждері, Текелдегі кәсіптік, Бастөбедегі сервистік техникалық колледждер оқытылады. Сондай ақ Талдықорғандағы гуманитарлық техникалық әрі өнеркәсіптік индустрия және жаңа технологиялар колледждерде энергетика кешеніне жас мамандар даярлайды. Конкурсқа қатысушылар теориялық білімдерін практикалық тапсырмаларға ұштастырып, өндірістік шеберліктерін паш етті. Олардың оқу үрдісіне инновациялық технологияларды енгізуі, еңбек мәдениеті, кәсіби педагогикалық лексикасы бар, бәрі бағаланды. Байқау қорытындысында бас жүлдені Ақсу политехникалық колледжінің өкілі Руслан Жақсылықов жеңіп алды. Өзге білім мекемелерінен келген Қуан Жексенбай, Азамат Құрбанов, Дәурен Құлбековтер де жеңімпаздар қатарынан көріне білді. Олар арнайы сертификаттар мен бағалы сыйлықтармен марапатталды. Бұл іс-шара арнайы пән оқытушылар мен өндірістік шеберлердің өзара тәжірибе алмасуына және де олардың біліктілігін арттыруға үлкен септігін тигізеді деген ойдамыз. Бұл іс-шарада әріптестеріміз не ұтты. Ол мамандықтар нарыққа сай және де бәсекеге қабілетті болу керек. Сол мақсатта әріптестеріміз өздерін бүгінгі іс-шарада білімдерін шыңдады деген ойдамыз.
Өрендер өнерін ортаға салды. Бүгін Талдықорған қаласындағы балалар музыка мектебінде жас музыканттар байқауы өтті. Оған облыстың аудан қалаларынан 120-ға жуық жасөспірім қатысты. Облыстық білім басқармасы ұйымдастырған фестиваль екі кезеңнен тұрды. Алғашқысында хор ұжымдары өнер көрсетсе, екінші турда фортепиано сыныбы бойынша білім алушылардың жеке орындауы болды. Қатысқан өнерлер арасында кәсіби дамыған оқушылар да кездесті. Келген қонақтардың қошеметіне бөлініп, Әділғазы алқасынан жоғары ұпай иеленді. Айта кету керек, аталмыш жоба осымен 56-шы мәрте өткізіліп отыр. Дәстүрге айналған шараны дамыта бермекпіз, дейді ұйымдастырушылар. Жас музыканттар 56-шы фестиваль байқауы өткізіліп отыр. Ондағы біздің мақсатымыз өнер мектептерін, музыка өнерін насихаттау, өнер мектептерінің мәртебесін жоғарылату. Облыс бойынша бұл байқау фестиваліміз 56-шы рет бүгін өтіліп жатыр. Аудан, қала, жаңағы облысымыз бойынша саз өнер мектептерінің салынып жатқаны, оқушылардың көбейіп жатқаны осының арқасында республикалық кезеңде біздің оқушыларымыз әрдайым орын алып жүр. Наурыз айының 4-ті күні футболдан премьер-лига командалар арасында Қазақстан чемпионатының жаңа маусымы басталады. Онда 14 клуб өнер көрсететін болады. Бұл тізімде Жетісу командасы да бар. Талдықорғандық ұжым алғашқы турда ақтөбелік аяқ допшылармен жолығады. Қазір бұл кездесуге жерлестеріміз қызу дайындық жүргізіп жатыр. Жетісу командасы былтыр бірінші лигада өнер көрсеткен. Сәтті ойынның арқасында бұл премьер лигаға қайта оралып отыр. Клуб құрамы жаңа маусымда 60%-ға өзгерген. Команда жетекшілері бұл жолы да жергілікті жас аяқдоп шеберлерін назардан тыс қалдырмаған. Біздің Жетісу командасының құрамында 11 ойыншы, ол осы Талдықорған қаласы, Жетісу облысының балалары ойнайды. Енді қалған ойыншылар бұрынғы ойыншылардың ішінде Пасеченко, Шабанов, Бауыржан Тұрысбек дегендер, олар осы Алматы облысының түлектері, футболистері. Биыл Беларусь, Сербия, Кот-д'Ивуар, Франция, Грузия, Израиль елдерінен легионер ойыншылар клубқа алынып отыр. Олар Жетісудың жүйелі шабуылы мен қорғанысын күшейтпек. Сонымен қатар жергілікті футболшыларға тәжірибесімен бөлісетін болады. Солардың бірі Данила Алексич. Сербиялық жартылай қорғаушы биыл Жетісу командасының жейдесін киген. Мен бұған дейін Ақтаудың Каспи мен Ақтөбе командаларында ойнағанмын. Жетісу клубы маған өте ұнады. Жақсы жағдай жасалған. Мен Жетісудың жеңіске жетуіне барлық күшімді жұмсаймын. Жанкүйерлерімізді қуантуға тырысам. Жетісу командасы өткен жылдың 90 айынан бастап дайындыққа кірісіп кеткен. Бас бапкер Алмас Құлшынбаевтың айтуынша, селекциялық жұмыстарға аса мән берілді. Түркияда бірнеше оқу-жаттығу жиындарын өткізген. Грузия, Әзербайжан, Румыния елдерінің командалармен жолдастық кездесулер ұйымдастырылды. Жеті ойын өткізіп, үшеуін өтіп, үшеуін ұтылып, біреуін ешеуін ойнадық. Жақсы соперниктер Торпедо Кутаиси 4-ші орынды Грузияның, Әзербайжан командасымен 5-ші орындағы команда Премьер лигамен, Румынияның командасымен 6-ші орындағы тоже Премьер лиганы. В целом жақсы ойнадық, жаңа балдар жақсы көрсетті, жақсы жағынан. Жергілікті ойыншылардың ішіндегі тәжірибелі аяқдопшылардың бірі Рафхат Аслан. Ол Қазақстан-Бразилия жобасы, Оле Бразиль футбол академиясының түлегі. Бұған дейін Қазақстанның кәсіпқой клубтарында өнер көрсеткен. 3 жылдан бері Жетісу сапында шеберлігін шыңдап келеді. Чемпионатқа дайынбыз. Команда жаңадан құрылып атыр десек те болады. Көптеген басқа қалалардан қазақ футболшылары және шетелден келген футболшылар бар. Сол тығыз уақыт арасында жаңа команда құрып жатырмыз. Директорден бастап бас бапкер және оның көмекшілері бәрі атсалысуда. Бізде жергілікті футболшылар жаңадан келген ойыншыларға тезірек үйренуіне жаңа команданы баптауға көмектесіп жатырмыз. Жетісу биылғы маусымдағы алғашқы ойынын Алматыда өткізеді. Өйткені жергілікті стадион дайын емес. Сондықтан наурыз айының ортасында қосалқы алаңына жөндеу жұмыстары жүргізіледі. Құрылыс жұмыстары негізінен алаңды жылыту жүйесімен көрермендер трибунасын жасауға жұмсалады. Сонымен қатар жарықтандыруы да қарастырылған. Запасной полеға талай жылдан бері жұмыс жасалмаған, реконструкция болмаған. Сол себепті былтыр бейбіт оқысықпайшын көмегімен бейлғы жылға 1 миллиард ақша бөлінді. Наурыздың 4-ті күні Алматы қаласында Жетісу Ақтөбе командасы мен кездеседі. Жерлестеріміз былтырға маусымның күміш жүлдегерлеріне қарсы ойында аянбаймыз деп отыр.
Жарқын Нұрланұлы, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осы. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Жағымды жаңалықтармен жолыққанша аман сау болыңыздар.